Ассаламу алейкум. Еліміздің басты ақпараттық арнасында жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Елбасы бүгін түс ауа Қырғыз Республикасына сапарлап барды. Президент ұшағы Тамшы елді мекендегі ыстық көл әуежайына келіп қонды. Қазақ көшбасшысы сапар аясында әріптесі Сооронбай Жээнбековпен кездеспек, ал кешкісін үшінші дүниежүзілік көшпенділер ойынының ашылу салтанатын тамашалауы тиіс. Ертең түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастығының кеңесіне қатысады. Айтпақшы, мұндай жиын осыдан үш жыл бұрын Қазақ жерінде өткен болатын. Сондықтан отырысты елбасы ашып беріп, төрағалық ету міндетін Қырғыз тарапына тапсырады. Жалпы түркі тілдес мемлекеттер ынтымақтастығының кеңесі тікелей Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен 2009 жылы Әзербайжанда өткен саммитте құрылған. Өзге ақпарат. Қазақстан Ресейдің фармакологиялық нарығында көш бастады. Осыған дейін бұл салада Мәскеудің негізгі серіктесі Минск болатын. Бірақ Беларусь фармацевтері оңайлықпен берілмейміз деп отыр. Олар дәрі-дәрмек тасымалын қайтадан жандандыру үшін бар күшін салып жатыр. 5 жылдан астам уақыт бойы Ресейде сатылатын медициналық препараттардың басым көпшілігі Белоруссиядан тасымалданатын. Енді негізгі тасымалдаушы ауысты. Алғашқы орындағы Минскті Астана алмастырды. Ресейлік мамандардың айтуынша, нарықты жаулау жолында Қазақстан таңдаған бағыт дұрыс көрінеді. Яғни, қазақстандық фармацевттер дәрі-дәрмектің санына емес, сапасына басар назар аударады, дейді сарапшылар. Здесь удивляться абсолютно нечему. Фармакология качества. Бұл таңданатын жағдай емес. Фармакологияда бастысы сапа. Себебі бұл жерде адамның денсаулығы баса назарда болады. Қазақстанның аталған сала бойынша 20 жылдық тәжірибесі бар. Сондықтан дәл қазір екі ел арасындағы бәсекелестік жағдайында сіздердің елдеріңіз мықты деуге толық негіз бар. Соңғы жылдары ірі компаниялар дәрі-дәрмектің жаңа түрлерін жасап шығаруға ерекше көңіл бөліп жатыр. Әсіресе денеге жапсыру және ингаляциялық, яғни демалу арқылы әсер ететін препараттарға сұраныс жоғары. Міне, Астана осы бағытты қолға алып, дамыту арқылы ілгері қадам жасады. Ресейлік сарапшылар осындай пікірде. Сондай-ақ, Еуразиялық экономикалық одақ нарығында да қазақстандық компаниялардың үлесі артып келеді. По нашим данным, за последние полгода доля... Біздегі мәліметтерге сүйенсек, соңғы жарты жылда Ресейге тасымал бойынша Белоруссияның үлесі 70% жетті. Былтыр бұл көрсеткіш 92% болған. Ал Қазақстанға келсек, бұл елдің үлесі 7-ден 29% жетті. Екі мемлекеттің де көрсеткіштері жақсарып келеді. Әзірге бұл кезеңде Қазақстанда бәсекелес жоқ. Ресейге Қазақстан мен Белоруссиядан тасымалданатын дәрі-дәрмектің саны көбейгенмен, екі ел арасында тікелей бәсекелестік жоқ. Себебі тараптар құрам мен қолданылу мақсаты бөлек препараттар саудасымен айналысады. Сондай-ақ, тағы бір тарап, жергілікті компанияларда өз өнімдерін өткізуге тырысып жатыр. Алайда бұл үштіктің арасында әзірге Астананың айы оңынан туып тұр. Табиғат Нұрбұлат, Дмитрий Лукша, Евгения Левкова, Константин Никаноров, Хабар 24, Беларусь. Украина экономикасы Еуропалық одақ бөлетін қаржылық көмекке мұқтаж. Биыл зейнетақы сияқты әлеуметтік көмек түрлері жарты айға кешігіп, жанармай бағасы күрт көтерілген. Ұлттық гривна да құнсызданып, ел экономикасы қолайсыз жағдайда қалды. Ел дағдарысты қалай еңсермек? Мемлекет неге жыл сайын қарыз алуға мұқтаж? Тақырыпты сарапшылардың пікірін тыңдаған меншікті тілшіміз Аида Қыдырбай жалғастырады. 2 миллиард доллар Украина экономикасы шамамен осындай қаржыға мұқтаж. Ресми Киев пен Европалық одақ арасындағы келісім бойынша күз айында Украинаға кезекті макро қаржылық көмек ақшасы түсуі керек. Еуродақ елдеріндегі Украинаның тұрақты өкілі Николай Татчицкийдің мәліметі бойынша кезекті қаржылық траншының көлемі 1 миллиард евроны құрамақ. Кезекті қарыз ақша қазынаны толтырмаса, Украина әлеуметтік дағдарысқа түсіп, ресми түрде экономикалық дефолт жариялауы мүмкін. Украинский бюджет глубоко дефицит. Украинаның қазына қоры қаражат зейнетақы қорының дотациясына және ұлттық полиция мен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге жұмсалып жатыр. Халықаралық қаржы қорынан бөлінетін ақша ең алдымен осы шығынды жабуға көмектеседі. Қарыз ақшасыз ел экономикасы дағдарысы еңсере алмай дефолт жариялауы мүмкін. Украина сауда экономикалық палатасының кеңесшісі экономист Александр Вишневский биылғы зейнетақы жарты айға дейін кешігіп берілді дегенді айтады. Бензин мен газ бағасы да 90 сайын көтеріліп, гривна тайғанақтық танытып тұр. Бірақ ақш долларының құны бір апта бұрын ғана 26 гривен болса, қазір 1 доллар 28 гривен 80 тиын тұрады. Газ бен бензин соңғы бір айда 1 гривна шамамен 14 теңгеге көтеріліп, 30 гривнаны құраған. Ситуация сейчас в экономике такая, что быстро нарастить доходы не получается, экономический рост есть, но он
маленький. Экономикалық өсімі аз болғандықтан кіріспен шығыстың арасы алшақ. Сондықтан әлеуметтік төлемдерді де дергесінде тарату экономикаға оңай болып тұрған жоқ. Халықаралық қаржы қорының комиссиясы Украинаға 6 қыркүйекте келеді деген ақпарат бар. Демек, көмек ақша бөлінуі әбде мүмкін. Егер Украина халықаралық қаржы қорынан тиімді өсіммен қарыз ала алмайтын болса, несие ақшаны басқа мемлекеттерден жоғары өсіммен сұрауға мәжбүр болады. Экономикалық қаржы дағдарысының алдында тұрған ресми Киев келесі жылы президенттік және жоғары рада депутаттарын сайлайды. Сарапшылар Украина үлкен саяси дағдарыстың алдында тұрғанын да айтып дабыл қағуда. Қазына қаржысы азайып, қарызы көбейген ел 2014 жылдан бері еуродақ және халықаралық қаржы қор бөлетін көмек ақшаға мұқтаждық танытып келеді. Блумберг сараптамасы бойынша Украина экономикасы әлемнің ең әлсіз деген 10 елінің қатарына енген. Бұған елдің төмен инфляциясы мен елдегі жұмыссыздықта кері әсерін тигізіп отыр. Аида Қыдырбай, Михаил Мищенко, Хабар 24, Украинадан. Еуроодақ пен Ұлыбритания өкілдері Brexit шарты бойынша ортақ келісімге келмек. Брюссельде өткен кездесуде тараптар қауіпсіздік пен өзара дерек алмасуға ерекше ден қойды. Алайда Ирландия мен Солтүстік Ирландия арасындағы шекара бойынша ымыраға келу оңай соқпады. Brexit талаптары күшейгенімен Еуроодақ саммитінде арадағы келіспеушіліктер жойылады деген үміт бар. Біздің әріптестік 4 бөлімнен тұратын болады. Олар тиімді ақпарат алмасу, құқық қорғау органдарының ынтымақтастығы, сыбайлас жемқорлыққа және қаржылық лаңкестікке қарсы іс-қимыл. Менің ұстанымым нақты. Біз бірізділік жүйесінен ауытқымаймыз. Санаулы уақыт қалса да, Доминик екеуміз қазан айында келісімге келеміз деген үміттеміз. Біз бұрынғыша келіссөздердің тез және нәтижелі өткенін ұстанып келеміз. Менің ойымша тараптар арасындағы келіссөздерде оң өзгеріс байқалады. Қазан айында өтетін Еуроодақ саммитінен үміт зор. Кестеден сәл кешігіп жатсақ, ортақ шешімге келуге ниеттіміз. Сондықтан осы мүмкіндіктен көз жазып қалмауымыз керек. Хабарымызды жалғастырамыз. Қыр астындағы қыз қылышын сүйретіп келіп те қалған тәрізді. Семейде қар жауды. Кеше түнде қала іргесіндегі Қайнар ауылында күн күрт бұзылып, даланы ақ ұлпаға орап тастаған. Өңір тұрғындары табиғаттың шәлкез мінез танытқанын әлеуметтік желіде жарыса жазып, бейне түсірілімдерін жаппай таратып жатыр. Ал ауыл әкімі Сағын Қапақов жағдайдың тұрақты екенін айтады. Оның сөзінше, таңға жуық қардың қалыңдығы 40 сантиметрге дейін жеткен. Алайда тоқтаусыз жауған ақ ұлпадан зардап шеккен ешкім жоқ. Қала аралық маңызы бар жолдардың барлығы ашық. Батыс Қазақстан облысында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасын жүзеге асыруда жалған есепке жол берілген. Облыстық прокуратура қызметкерлерінің тексеруі анықтағандай, көрсеткіштерді қолдан жоғарылатып, жұмыссыздар санын қағаз жүзінде кемітудің 61 фактісі әшкереленді. Қоғамдық жұмыс орындарына өтірік орналастырудың 11 дерегі тіркелген, ал шындығында ол азаматтар сол мезгілде басқа қалада вахталық әдіспен еңбек еткен. Сондай-ақ жауапты тұлғалардың тиісті сараптауды сапасыз жасау салдарынан жұмыссыздар еңбек нарығында сұранысқа ие емес мамандықтарды меңгерген. Соңғы 3 жылда кәсіпті қайта оқытуға 626 миллион теңге жұмсалса, оқу курстарын 4000-дай адам бітірді, ал соның 28% ғана жұмысқа орналасқан. Кейбір жеке кәсіпкерлер әлеуметтік жұмыс орнын ашу үшін заңсыз несие алған. Ондай 9 факт бар. Дегенмен де, яғни іс жүзінде әлгі кәсіпкерлердің аштық деген жұмыс орындары іс жүзінде ашылмаған екен. Барлығы 100-ге жуық заң бұзушылықтар прокуратура органдарымен анықталды, және де ол бойынша прокурорлық қадағалау актілері енгізіліп, кінәлі тұлғалардың жауаптылығы сұрағы қойылып отыр. Осы Батыс Қазақстан облысында соңғы жылдары 1 миллион 400 мың гектарға жуық ауыл шаруашылық алқаптың пайдаланылмай жатқаны анықталып, соның 950 мың гектары мемлекет меншігіне қайтарылды. Бос жерлерді айналымға енгізу конкурс арқылы жүзеге асады. Жыл басынан бері өңірде ауыл шаруашылық құрылымдарына 65 мың гектар жер жалға берілген. Бұл жұмыстар әсіресе Қазталов ауданында қызу. Былтыр мұнда 40 мың гектар жер мемлекет меншігіне алынса, биыл бос жатқан 30 мың гектар жердің 12 мың гектары қайтарылды. Бәлінбай гектар жерді алып, мал өсірмейтін болса, малды асылдандыру бағыттарындағы, түрлендіру бағытындағы
мемлекеттік бағдарлама қатыспайтын болса, онда біз тиісті шараларды аламыз. Себебі бүгінгі таңда ауданымызға асыл тұқымды мал шаруашылығымен айналысатын, жалпы мал шаруашылығының өндірісімен айналысатын қызығушылық танытқан азаматтар, инвесторларымыз бар, жоқ емес. Біз сол бағытта жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Егер де оларға міндетті түрде үлкен көлемді жерлер көлемдері қажет. Батыс Қазақстан облысының Ақжайық ауданына қарасты Ақжол ауылдық округінде мемлекет қамқорлығына мұқтаж жандар мал санын көбейте алады. Бұған жаңа сипаттағы атаулы әлеуметтік көмек көрсету бағдарламасы септігін тигізіп отыр. Жыл басынан бері облыс бойынша 3190 отбасы қаржылай көмек алған. Ауыл тұрғындарының тыныс-тіршілігімен сол өңірдегі тілшіміз Талғат Серікқалиұлы танысып қайтты. Қораны малға толтырсам деген ой қабышыптар отбасын жиі мазалайтын. Шиеттей алты бала, бәрі де мектеп жасында. Отағасы Марат маусымдық жұмыстарды істегенімен жалақысы мардымсыз еді. Ал күміс алқа иегері Анна үй шаруасында қазір олар көптен қараусыз қалған қора қопсыны жөндеуге кірісті. Өйткені біреу, екеу, үшеу, төрттеу, бесеу. Қабышыптар отбасы жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасымен бастапқыда 5 ешкі сатып алады. Бірақ айдағаным 5 ешкі ысқырығым жер жарат деп тоқтымейісіп тоқтап қалмады. Кейіннен бөлінген қаржында тиімді пайдаланып, тағы да қосымша 13 бас ешкі сатып алады. Қабышыптардың қолына бастапқы қаржы былтыр өрлеу жобасы арқылы тиген. Шаруақы ротпасы алдағы уақытта мал санын одан әрі көбейтуге ниетті. Бос уақытта балға олап фарш сатамыз, фарш сасаймыз. Мемлекеттік көмек беріп жатыр ғой, енді оған да рахмет. Енді қалған жартысын ақша қара ірі мал алам ба деп едім. Бір қашар алып, сондай өсіріп, басырып. Бізге деген мемлекеттік тараптан көп деген осындай жаңағы көмектер болып жатыр. Қатысқан отбасымыз жаңағы алғыстарын білдіріп жатыр. Өте жаңағы керемет не программа жаңағыдай біршама малданды деп айта аламын. Ақжол ауылдық округіндегі 2500-дей тұрғынның тұрмысы төрт түлікпен тығыз байланысты. Қазір округте 6000-дай ірі қара, 3000 жылқы және 25000-дай қой бар. Жыл басында округ бойынша көмекке мұқтаж 10 отбасы тіркелген болса, келесі жартыжылдықта олардың тең жартысы мемлекетке әлақан жаятындар санатынан шығарылған. Әлеуметтік көмек екі түрге бөлінеді. Шартты әлеуметтік көмек и шартсыз әлеуметтік көмек. Шартта әлеуметтік көмек алушылар еңбекке қабілетті адамдар болса, соларменен келісім шарт жасалады. Келісім шарт бойынша олар деген біріншіден жұмысқа орналасу керек. И алған ақшаны олар ай сайын алмайды, екі рет алады, үш айдыкін бір. Сол ақшаны жинақтап мал шаруашылығын дамытуға болады. Я болмаса кәсіптік өндірістерін. Мемлекет тарапынан бөлінген қаржыны тиімді пайдаланып, өз кәсібін өрістеткен тұрғындар аз емес. Мәселен, қазір облыстың Ақжайық, Бөрлі, Шыңғырлау және Қаратөбе аудандарында бағдарлама аясында кәсіп ашып, шаруасын түзеп отырған отбасылар баршылық. Осы арқылы аз қамтылғандар санын азайтып, әлеуметтік масылдықтың тамырына балта шабуға мүмкіндік туады дейді мамандар. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, біздің арна қосулы болсын.